бүгінгі көретіндеріңіз: ауыл ортасында бой көтерген зәулім мешіт, ел мұқтажын ескерген қызметкерлер, өзін өзі қамтамасыз етіп отырған құлшылық орны, мешіт имамдарының ерен еңбектері. Қазақстан мешіттерінің саны да, сапасы да, ондағы қызметкерлерінің білімі де, біліктілігі де күн сайын артып келеді. Тіпті елімізде әр апта сайын бір мешіт ашылып жатқанын құлағымызда шалып қалып жатады. Соңғы 10-15 жылда жаратушымызға құлшылық ететін орындар көптеп ашылды. Солардың бірі Майбұлақ мешіті. Мешіт мекені. Майбұлақ мешіті Алматы облысының Жамбыл ауданына қарасты Қарғалы кентінде орналасқан. Ауылдың төменгі жағы Алматы-Бішкек күре жолымен ұштасып жатса, жоғарғы жақ беті Үшқоңыр қыраттарына барып тіреледі. Елді мекеннің дәл ортасынан тұрғызылған мешіт Әсет Бейсеуф және Уәлиханов көшелерінің қиылысынан орын тепкен. Мешіт төңірегінде елді мекен, сауда орындары және мейрамханалар бар. Осы жердің енді осы ауылымыз енді ең бірінші мына Қазақстандағы ең бірінші фабрика болған осы жерде. Осы Қарғалыда соған көпшілік қауым осы жерге жиналған, бірақ енді қанша ұлыс бар, қанша ұлттар бар, бәрі осы жерде болды. Енді бұл жердегі ең бір қасиетті нәрсе мынау Алматы облысының батыс жағында, осы Алматы облысының бүкіл батыс жағындағы мына қаскелен Жамбыл районы дейміз біз жақта. Мынау Жамбыл облысында деген секрет осы жалғыз мешітіміз болған Сәт мешіті деген. Алхамдулиллах, ол да қазір осы мына мешіттің жартысындай деген мен әлі күшін істеп тұр. Ол мешітіміз қасиетті мешітіміз бар әлі. А бірақ ол мешіт қанша дегенменен жеткіліксіз болды. Мешіт тарихы. Көнегөз қариялардың айтуынша, Қарғалы өзеніне жан жақтан келіп, бірнеше бұлақ құятын болған. Солардың бірі Майбұлақ жылғасы еді. Ол замандарда мал бағып күн көрген халық осы бұлақтарды жағалай қоныстанып отырған. Жаз айларында жайлауға шыққанда ауылдың діндар ақсақалдары 12 қанат киіз үйді құлшылық үшін арнайы мешіт ретінде алып шығатын болған. Сол көшпелі мешіттің атауы Майбұлақ еді деген ел арасында әңгімелерде жоқ емес. Әсет Бейсеуф атындағы мектептің алдында ескі мектеп болған. Сол мектептен бір кішкентай бір комната алдық. Ол да біраз уақыттан кейін анау болды, мынау болды деп сырғақтатып бізді одан шығаруға айланды. Содан кейін бір түрік ақсақалдың бір үйін сатып алып осы жерде бір үйді мешіт қылдық. Сол кездерде 90 жылдың бас кездерінде енді діннің тарқақ кезі, білім аз. Қазіргі уақытта міне жақсы бәрі қайдан оқимын, қайдан нетемін дейсің. Ол уақытта оқитын, бізге оқытатын, айтатын кісі жоқ, білетін адам жоқ, кітап жоқ. Соныменен кішкене қиыншылықтар болды. Сол кездері қиыншылықтар болған сол үйді мешіт болғанда сол үйді кей кезде жұма намазы оқылмай қалатын. Өйткені имамның артында үш кісіге толмай қалады кісі деген. Қарғалы кенті халқының саны жағынан Жамбыл ауданына қарасты аудандардың ең үлкені. Тұрғындардың имандылыққа деген бетбұрысы артып, құлшылыққа ден қойған ауыл жастарының қарасы көбейген кезде Алла үйіне деген мұқтаждық та арта түсті. Жазық жерден жаңа мешіт бой көтеріп, оған өзінің көне атауы, яғни Майбұлақ мешіті деген ат берілді. Құдайға шүкір, әлі бір жерден бір су тамып, бір жері жарылған жоқ. Дегенмен бәрібір енді мына кішкене өңдеу жұмыстары керек болды. Сонымен мына қабырғаларын көріп отырсыздар. Мына тағы да бір жақсайтын жұмыстарымыз бар. Құдай қаласа биылғы қыста сол ішкі жұмыстарын бітіреміз деп отырмыз. Осы 2004 жылы мына Қалжан имамымыз келіп, содан бері мына көзіміз ашылып, одан кейін мына Ресияда осы мына Майбұлақ мешітінің жерін осы жерде ауыл ақсақалдар бар, әкім бар, осы жердегі үлкен кісілермен ақылдасып осы жерді алдық. Содан кейін міне көп ұзамай осы мешіт тұрылды Алланың рахметіменен. Қазір деген жай намазда мына бес уақытқа намаз ететін уақытымыз, ол уақыттағы жұма намазына келетін, айт намазына келетін адамдан көп қазір, алхамдулиллах. Мешіт имамы. Майбұлақ мешітінің бас имамы және осы мешітті іргетасынан бастап өз қолымен көтерген азамат Қалжан Исламханов деген жігіт.
Шариғат ілімдерін жоғарғы оқуда оқып тәмәмдаған. 40-тың 40-асына шыққан жігітке деген елдің ықыласы мен құрметі жоғары. Мен келген кезде мешіт бір үй болатын. Жай ғана қарапайым үй. Бір кісінің тастап кеткен үйі бар. Сол үйде біз намаз оқыдық. Ол жерден адам аз болды. Біріншіден, екіншіден көп жұмыстары керек болды. 80-ге жуық балдар оқыды. Кішкентай бір мешіттің өзінде. Екі қатар толар толмас қатар болатын еді. Кейіннен осы балдарды оқыту, ағартушылықпен айналысқаннан бастап, көптеген адамдар осы балдарын бере арқылы біздің жұма намазымыз Алланың қалауымен есеп тола бастады. Жас келсе іске. Майбұлақ ауылына болашақта үлкен мешіт қажет болатынын көре білген жігіт елден жиналған азын-аулақ қаражатқа Алла сүйер ізгі істі бастап кетті. Қалтамызда 4200 теңге бар. Сонымен ұмытпасам бейсенбі күні шын ықыласымызбен осы нәрсеге қазық қағып таң намазынан кейін осы жерде мешіт тұрды деп басталды деп айтып жібердік елдің алдына. Бірақ қалтамызда пәлендей қаражат жоқ еді. Бірақ ішкі дүниеміздің барлығы Аллаға тапсырғанбыз. Алла өзі ары қарай табар, өйткені өз үйіне өз көмектеседі. Алла Тағаланың құдірет күштілігіне біз кәміл сеніп бастадық. Бір күн болса да тоқтамай жүре бастады. Енді қиыншылықтар өте болды. Бұнда көп адамдар ауысты, құрушылар да көп ауысты. Сондықтан кейбіреулер сел қостық қарайды, кейбіреулер білмейді. Сондықтан бәрібір кішкене қиыншылықтар болды. Негізінде сол күмбезден де бір жақсы, Құдайға шүкір, мамандар келіп, өздері намазхан екен, имам өзі тауып келді сол жігіттерді. Солар күмбезін бізге сол жасап берді. Осынау қасиетті құрылыс 2006 жылы басталып, 2008 жылы тамыз айының 29 күні ел игілігіне берілді. Алғаш намаз оқыған сәттен бастап, осы күнімізге дейін мешітте 5 уақыт намазға жиналатын жамағаттың қарасы қашанда мол. Жасы да, кәрісі де, қазағы да, өзге ұлты да бір-бірімен тату. Мешіт салғаннан бұрын мешіттің құжаты өте қиынға түседі. Ол құжатты да сабырлықпен 3-4 жылдың ішінде бітірдік. Ол Талдықорғанмен қатынап жүрудің өзі де бір үлкен жұмыс. Мешіт сәулеті. Ауыл орталығында тұрған мешіт ерекше құрылыс түріне жатады. Аулаға кіріп келген адамға Алла үйі айрықша әсер қалдырады. Алыстан қарасаңыз, шатыры көк түсті қаңылтырлармен жабылған құлшылық үйінің күмбезі ғана көрінеді. Себебі мешіт әзірге мұнарасыз тұр. Биік етіп мұнара тұрғызу алдағы құрылыс жоспарында бар көрінеді. Мұнараны енді ойымызда бар, бірақ оған бәрібір қаражат болса, иншалла мұнараны. Қазіргі үнеміз, мақсатымыз біз мына асхананы жаңа айттым ғой, 95% бітті, әлі 5%-дық жұмысы бар, соны бітірсек, медресені бітірсек. Ойларыңызда бар ма? Әрине бар, мұнара бар, ол басында болған, бірақ енді мұнара әлі қазір кішкене артқа қалың қарап тұр. Жанында тұрады. Мына не жақта, мына базар жақта, орында бар, белгілеп қойғанбыз. Мешіттің ішкі сәулеті де тартымды. Іші жарық, әрі кең. Ені 15 метр. Ұзындығы 22 метрден тұратын мешіттің бірінші қабатының өзінде бір мезетте 400 адам намаз оқи алады. Ал жоғарғы қабатымен қосып есептесеңіз, Алла үйі шамамен 700-дей адамға шақтап жасалғанын байқауға болады. Бір екі айдың көлемінде кілемін өзгертеміз, және де осы ішінің барлығын басқа фон шығарып жатырмыз. Бұның бәрі айналып келгенде қаражатқа келіп тіреледі, бірақ адамдар қаражат, қаражат деп беруге болмайды. Кешке дейін осы мешіттің айналасында жүрсін, мешіттің айналасында жұмыс өте көп. Ал егер де мешітке келіп тек қана намазбен оразамен шектеліп қалып, мешіт тосып кетеді. Барлық сөзді келіп ақша қаражатқа тіреп қоя беруге де болмайды. Бұл мәселе бірінші ниетке байланысты екен. Кім ниет етіп жүретін болса, онда халық та сонымен жүреді екен. Біз осыны түсіндік. Мешіт қызметі. Осы мешітті ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып отырған мекеме іспеттес десек, артық айтпаймыз. Қалжан бауырымыздың бастамасымен мешіт ауласында 2 жылдан бері халал асхана жұмыс істеп тұр.
Мұнда ұн өнімдерін пісіретін наубайшылар, тағамның түр-түрін және ет өнімдерін әзірлейтін аспаздар ел сұранысы бойынша қызмет етеді. Осы бір халыққа қызмет етіп отқан іс-шараның бір құрамы, бір бөлшегі болып отқаныма риза болып жүрмін. Күнде жұмысқа сондай бір қуанышпен келіп істейміз. Мына дастарханға беріліп отқан, жайылып отқан нәрсенің бәрін арзан, қолжетімді, яғни қолжетімді, сосын халал болсын деп біз әсіресе осы асханада 5 қыз жұмыс істейміз. Пісіреміз бәрін, барлығын, етін де, тауығын да, қазысын да, нан өнімдері әсіресе, нанын, бауырсағын, тәтті тағамдар болады, түр-түрімен. Тек кәмпит жасай алмаймыз, фруктыды өсіре алмаймыз, басқасын бәрін пісіріп, осы халыққа әйтеуір жан-жақтан ізденбесін, ашқан-пысқан, бүлінген нәрселер алмасын деп, осы асханадан дайындап тұрысып жатырмыз, бәрін дайындап жатырмыз. Келген кезде біз палаткада отыратын едік. Содан кейін менде осы асхананы салу бір арман болды. Осы арманда осы Абай ағамыз бар, осы жерде сәулетшілер бар, ақсақалдар бар, осы нәрсені жасасақ асхананы деген ой пікірлер тасталды. Толық біз әлі бітіре алмай отырмыз бұл мәселені, өйткені нақты демеуші болмақтан бұл созылай береді бұндай мәселе. Бірақ біз ешкімге қол жаймайық деген принцип ұстадық. Ешкімге қол жаймайық, біз өз қаражатымызды өзіміз тапсақ және де өзіміздің кадрларды өзіміз осы жерден шығарсақ деген армандарымыз болды. Соның ішіндегі қазір қыздарымызды, мешіт қыздарын бәрін мемлекеттік бағдарламамен оқытып алдық. Мешітте бас имаммен бірге екі көмекші имам, күзетші, тазалықшы, үйлестіруші сияқты барлығы 13 адам қызмет атқарады. Жастар демесеңіз, бәрі де оқығаны мол, көрген білгені көп мамандар. Жамағаттың ауыз бірлігі жақсы. Уақытында мешітіміздің дегенді көріп отырсыңдар, кеміс жоқ, бәрі бар мешітте, жағдай жасалған мешітте, ұстаба бай, бәрі ашық, дайын. Олма жақсы мешітіміздің, балаларға рахмет, жақсы уағыздарын айтып отырды. Жұма намазда да, құптан намазда да, пешін намазда да бәрінің кейінен уағыздарын айтады. Білмегенімізді сұраймыз балалардан. Жас болғанменен бұл балалар кеміс жоқ. Біз ырзамыз балаларға. Мешітіміздің басшысына да ырзамыз. Кімдейді жер бетінде Алла ырзалық үшін бір мешіт салса, Алла тағала қиямет күні оған дәл сондай үй тұрғызылады дейді. Бұл мешіт тұрғызу деген сөз, яғни әрбір азаматтың, әрбір қалталы азаматтың қолынан келе береді деп айта алмаймын. Себеп оған біріншіден жомарттық, екіншіден жүрек, иманды сана керек. Яғни ондай адамдар айтатынымызға қиын. Сол кісілердің бірі өзіміздің жаңа бас имам Қалжан ағамыз осы мешіттің тұрғызуына, осы мешіттің осындай халге жетуіне себепкер болды деп айтсақ, иншалла артық айтқан болмаймыз. Мешітке тартылған жас мамандардың бірі Ертуған есімді наиб имам. Ол осы жылы ғана Нұр Мүбарак университетінің шариғат факультетін тәмамдап, Майбұлақ мешітіне арнайы жолдамамен келген. Міне Аллаһтың қалауымен осы Нұр Мүбарак университетіне түскелі жатқан кезде атамның айтқан есіме түсіп тұр: балам, еш уайымдама, ризық несібін Аллаһ беруші. Яғни бітірген соңда жұмысты беретін Алла ешқандай адамның қолында емес. Міне Аллаһтың қалауымен ешқандай есікті сығаламастан, ешқандай есікті қақпастан Аллаһтың қалауымен бірден осы жерге бағытпен, бағыт-бағдармен келдік. Біраз нәрселерді үйрендік. Қай жерде оқып жатқан шәкірттер болса да, сол өзімнің болашақ әріптестеріме айтар лебізім: еш уайымдамастан, еш Аллаһтан күдер үзбестен, еш қамықпастан, тек Аллаһтың дінін жаю үшін тәуекелге бел буу керек. Ешқандай бір дүниелік мақсат үшін, бір байу үшін, бір мансап қуу үшін емес, бәлкім біз Аллаһтың дінін жаю үшін, осы ахиреттік азығымызды жинау үшін осындай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына бекітілген мешіттерге тұрақты имам болып тағайындалсақ, сонда ғана біздің еліміз өркендеп, мемлекетіміз көркейері анық. Ел игілігі үшін еңбек етіп, Алла разылығы үшін аянбай тер төккен Майбұлақ ауылының тұрғындары мұнымен де тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақыттарда да дін жолында ілім алатын жастарға арнап сауат ашу медресесі де салынбақшы. Бұл ілім ордасының бой көтеруіне ауылдың белді азаматтары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып атсалысуда. Бізде ізгілік жолындағы игілікті істер көп болсын деп тілек білдіріп қайттық.